Әдебиет сүйер қауым. Қазақтың біртуар ұлдарының бірі, данышпан, ақын, ойшыл, дана ғұламаларының бірі, қазақ әдебиетінің шоқтығы, биік ірі тұлғасы. Абай Құнанбайұлының шығармашылығына арналған Абай әлеміне саяхат атты іс-шараға қош келдіңіздер. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге болама ойландаршы, өлмей тұғын артына сөз қалдырған. Төрелігін өзі шешкен Абай бүгін, жарқын бейнесімен де, жалынды жырымен де бізден бірге 180 жыл бойы өмір сүріп келеді. Мәңгі өмір сүре бермек, ол өткен заманның кешегі түркі дүниесінің соққан тынысы болса, бізге түсінікті, жүрегімізге қонымды. Абай лебі, Абай үні, ана тынысы, заман тынысы, халық үні. Абайдың жарқын бейнесі, жалынды жыры бізбен бірге мәңгі жасап келеді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы, Абай мұрасы біздің ұлт болып бірлесуімізге, ел болып дамуымызға жол ашатын қастерлі құндылық деп айтқан. Абай атамыз туралы айта беру артық емес. Bir қарағанда таныс тақырып, таныс бейне секілденгенмен ол туралы білетініміз тым азау. Ұлылықтың сырына қанық болғымыз келсе, даралықтың қандай болатынын ұғынғымыз келсе, дана Абай әлемін шарлап қайтайық, құрметті қалайық. Назарларыңыз